Атырауда төрт қыз көпшіліктің көзінше бір жігітті жабылы бұрып тастады. Мейрамханадан шыққан жастардың жанжалы желіні шулатып жатыр. Мына өзқой түсірілімге қарағанда қыздардың жігітке қол көтеріп, тіпті басынан бөтелкемен ұрғаны анық байқалады. Намысқа тырысқан азамат та қарап қалмай қыздардың бірін соққыға жыққан. Төбелестің неден шыққаны белгісіз. Қазіргі уақытта тұлғалар анықталып, бұзақылық бабы бойынша қылмыстық іс қозғалуда. Нәтижесінде бұл оқиғаның барлық қатысушылары анықталды. Қазіргі кезде қыз балалар 1991 жылы, 92 жылы, 97 және 99 жылы туылған азаматшалар екені анықталып отыр. Одан бөлек оқиғадағы ер азамат ол 1989 жылы туылған Атырау облысы Қызылқоға ауданының тұрғыны.